көзқарастарыңызды сұрайын дегенмін. Мынандай идея бар еді, IT және строительство жағынан. Дизайнерские услуги дейді, визуализация 3D или 5D интерьера, дизайнерские услуги. То есть, жанага... На самом деле, вот то, что предложение, это больше предложение, не вопрос, это продуктовая часть, это надо рассматривать. В целом, виртуальная реальность, конечно, это круто. Есть еще дополненная реальность, это тоже круто. Ну, в целом, если ваше мнение о моей технологии, это очень круто и очень много применимо в жизни, но если брать конкретно ваш проект, там только много нюансов, надо это изучать и смотреть. Социального предпринимательства в Казахстане. И второй вопрос. Возможные риски при государственно-частном партнерстве? Социальное предпринимательство – это вопрос такой, зависит от терминологии. Но я сам лично подхожу к этому так, что чтобы был любой бизнес устойчивый, он либо бизнес, либо благотворительность. Вот у меня два ярких примера. В Хелибере школу я проинвестировал $8 миллионов, ну 7 с чем-то миллионов долларов. Это была благотворительность. Я проинвестировал, забыл. И не смотрю на прибыльность проекта, я там как член попечительского совета и так далее. А в Тамас я проинвестировал, но проинвестировал как в бизнес. И при этом, получается, оба прибыльные, и Хелибер, и Тамас, но в Тамасе я больше контролирую ROI, отдачу на капитал и так далее. Хотя там дивиденды не выплачиваем, потому что по закону нельзя еще. Но я считаю так, что к любым социальным инициативам нужно подходить с точки зрения бизнеса. Потому что бизнес что? Это не зарабатывание денег, а прежде всего это удовлетворение чьих-то нужд. И причем не просто удовлетворение, а эффективное удовлетворение чьих-то нужд с минимально затрачиваемыми ресурсами. А что значит, если социальное предпринимательство, это не значит, что нужно тратить много ресурсов. Это не значит, что не нужно что-то удовлетворять, чьи-то потребности. Поэтому к социальному предпринимательству нужно подходить именно с теми же лекалами, что и к обычному бизнесу. Другой вопрос, после того, как социальное предпринимательство или компания заработает прибыль, куда это девать, там, на благотворительность и так далее, это второй вопрос. Но подходить нужно так же, как к бизнесу. Это первый момент. Второй момент. Я сам, честно говоря, с государством вообще не хочу иметь никаких отношений и не имею, и не приближаюсь. И в ГЧП не верю ровно настолько, насколько я не верю нашим чиновникам. Ну, здесь, смотрите, по ГЧП, ну, мое мнение, да, в любом бизнесе, который вы начинаете, можно достичь успеха, да. С ГЧП то же самое, надо просто анализировать те данные, которые есть, которые обещает вам, да, то есть ГЧП это же получение какого-то совместного результата, правильно же? Поэтому вам надо просто проанализировать детально. Верить, не верить, это тоже как бы от человека зависит. Если у вас есть стремление, например, я работаю с государственными тендерами, ну, потому что вижу там, где есть доход, да, мы анализируем тоже рынок, да, по тендерам мы работаем и смотрим тоже, где есть доход, где его нет, и потом только идем. То есть анализ всегда нужен глубокий. Нет, ну, ГЧП то же самое же, что и вместе с государством какой-то проект вместе делать. Да? Есть очень много хороших показателей по ГЧП. Вот в городе Алматы я точно знаю, да. А уже от вас зависит. Вы, если с таким вопросом пришли, да, вы должны сначала, ну, наверное, сами не готовы. Для этого надо проанализировать сам рынок, само предложение, которое поступает от государства, да. Если вы пришли и вам дает государство какой-то земельный участок или какой-то актив, да, а вы готовы выступить как инвестор для того, чтобы дополнить и получить какой-то продукт, то да. А если вы как бы сомневаетесь, то лучше не надо. Мой совет. Екі бизнесім бар, екеуінде де білімім жоқ деп айтамайым, қаржы да, заңгер де екі білімім бар. Бірақ сонда да көбінесе девальвацияға ұшып миллиондап кетіп қалып жатады. Кітап оқымаймын деймін, көп оқимын. Киясакидің да кітаптарында оқығанда недвижимостьқа салыңдар деп жатады. Қайсысына уже түсінбейсің да, мысалы последний бүкіл депозиттегі ақшам Астана банкте, ол да мысалы уже непонятная ситуация болып тұр. Нет.
Жоқ, шынымен де қазіргі кезде Қазақстандағы банк саласына сенім мүлде жоқ болып кетті да. Себебі өзіңізде де Альянс банкті алып қойды ғой, сол сияқты да біреуге керек болып жатыр, может Астана банкке керек болып жатқан шығар. Бірақ білмеймін ғой. Сондықтан да білмеймін, қаржыны уже қалай қорғап, қалай дұрыс салу керек. Сол жөнінде айтып өтсеңіз, сіздің жеке мнениеңіз. Екінші сұрақ, мотивация жөнінде де кішкене қосып өтсеңіз. Қаражатты қорғау жөнінде қаражатты ақшалай ұстамау керек. Ол әрине бір кішкентай запас болу керек. Не банкте, ячейкада бір запас. Өйткені әртүрлі жағдай болады ғой өмірде, резерв. Бірақ қалған қаражаттың бәрін инвестиция жасау керек. Инвестиция жасағанда өзіңіз тек қана өзіңіз білетін салаға ғана жасау керек. Білетін нақты бизнеске жасау керек. Бизнестің иесін жақсы білуіңіз керек. Ол бизнестің иесімен кәдімгі келісім шартқа, жазбашы түрде келісім шартқа отыру керек. Ол мысалы менің ақылым, биржаға бармаңыз, ешқандай ойнамаңыз, ешқандай жаңағы криптовалюта оған нетпеңіз, салмаңыз. Банковский депозит, ол да не нәрсе, ол ертең болып, андай жағдай болып қалуы мүмкін. Ең менің ойымша дұрысы, ол өзіңіз түсінетін бизнеске сол ақшаны салып, не өзіңіз бизнес жасаңыз, не сенімді адаммен бірге шартқа отырып, сол бизнестің бір өзінің ұпайын, не өзіңіз доляңызды алып алыңыз. Менің ойымша сол, мен өзім жалпы былай істеймін, артық ақша түсіп жатсам бизнеске сала беремін. Әртүрлі бизнеске диверсификация жасаймын. Сол 10 салған бизнестің ішінде сол 4-еуі не банкрот болады, немесе 0-ден 0-ге шығады. Сол 6-ау маған пайда әкеліп отырса, жетіп отыр. Бірақ основной идея былай, мен барлық идеяларымды былай визуализация жасаймын да, мен айтамын, мен келген нанымды, дөңгелек нан бар ғой, алға битіп лақтырып отырамын. Алға лақтырып отырамын, сосын келесі күні жүрсем, алдында нан жатыр. Керегімді жеймін да, жемегенімді алға тағы да лақтырып жіберемін. Сөйтіп өзі